Ал көйлек ауыстыруға келдім. Қызмет жасап келдім, сыртқа барып бешбармақ жасадық құдаларға. Енді мына көйлегімді ауыстыруға келдім. Қазір ауыстырамын, көріңіздер. Не болып тұра бересіздер ме енді осы жерде? Мұны шақырды ма? Келіңіздер, кірейік. Қанеке, келіңіздер. Жасұлан. Ал. Ішке кіріп түсірсеңші. Келіңіздер. Не келген, не келген. Ей, бәрекелді. Тамаша, тамаша. Ой. Ақтақыз деген ертегіні естігенсіздер ма? Сол ақ қыз ғой осы. Ал, енді рұқсат болса, бірден құрметті ағайын жақсылар, қасына күйеу баланы шақырған кезде бірінші сырғаны сап алу керек заңы бойынша, одан кейін күйеу баланы өзі ішке алады былай айтқанда. Жігіттер арт қарап тұрайық, сырға салмасын, енді құлақ көруге болмайды екен, құдай қаласа. Ырымдауға бола ма? Ырымдап былай қарасақ та болады екен ғой, құдай қаласа. Ой, жаным. Просто необычный құлақта Шымкентте біреу-ақ бұндай құлақ. Шынымен де Сапархан ағай айтқан да маған. Қызымның құлағы басқаша деп айтқан маған. Көз тиеді, көз тиеді. Иә, көз тиеді деп өзі. Туылған кезде бір-ақ рет көрген Сапархан ағайдың өзі. Құдай қаласа. Сәке, главный естіп тұрса болды. Құдай қаласа. Ал. 6 бала өсіріп, 6 келін өсірген, 15 немересі бар кісі, сол кісінің жолының болсын деп, сол кісіге жолдайын деп отырмыз. Сол кісі сала ма? Кім салса да арман жоқ құлақ. Келіңіз. Келіңіз. Бәрекелді, құдай қаласа. Ей, бәрекелді. Маңдайыңа сүйіп, құдай қаласа. Ал, жақсылап сырғасын салыңыз. Ал, құдай қаласа. Жігіттер байқаңдар, ей, қарап қалмаңдар, ей, жігіттер. Жігіттер, жігіттер, қыздар қарай берсін. Өз жұртына бола ма екен? Болған жоқ әлі, болған жоқ. Болды, болды. Ойбай, мынаның бәрі үнсіз қалды ғой, құлағы ерекше ау деймін. Ерекше. Менің қолымда. Жолыңыз міне құлағын көрсетпей, міне қазден сақтап алып күйеу балаларыңыз не деген, міне қараңыздаршы, ертең пана болады осы қыздарыңыз, Алла қаласа. Енді болған болса біз мына күйеу баламызды ортаға шақыратын боламыз. Арнайы жаңағы нық сөйлейтін, тік сөйлейтін деп жаңағы бір айтып жатыр енді, Құдай қаласа. Күйеу, иә. Құдай қаласа. Күйеу баламыз дайын ба? Күйеу баланың құлағын көріп бола ма? Жанар әпшене сотканы беріп түсіреді. Бола бере ма? Міне. Болды ма? Сырған Жоқ, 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 қазір. Құлағы кесірге бердіңіздер. Алтындай жарқырап жүре бер айналайын. Бақытты бол, қосағың қосақ. Иә. Ақмарал, сырғал құтты болсын. Құтты болсын. Алла разы болсын. Міне сәйкестік сұрайық, құдай қаласа. Ал. Иә, енді ортаны кішкене ашық. Ойбай, құдай барады ғой, не болды сонша? 60 жыл сүйесіз, құдай қаласа, асықпаңыз. Келе ғой, айналайын. Бәрекелді, құдай қаласа. Ал, керемет, тамаша, міне құдай қаласа, құрметті ағайын игі жақсылар, күйеу балдарыңыз арнайы Нұрлыхан. Көрмегендер көріп керек. Мына күйеу балаға ақша жетпейтін шығар өзі. Ал мына жақта менің қайын сіңілім Ақмарал деген сұлу қыз деймін. Әнекей, машаллах. Тұрмысқа беріп жатырмыз ән. Әтемдеп тағып бердік. Мына жақта бір жанынан ұстайтын жеңгесі. Одан кейін менмін. Мына жақта мінекей шашын сәндейді қазір, бояндырады. Ал мені түсіріп жіберші, сұлу қыз. Мына жақта менмін деп қояйын да. Сізді блогер деп жатыр еді ғой. Мол болсын. Осы айтқан бата тілектеріміз қабыл болсын. Әумин. Жақтан өз атасы бата берсе. Еліне елеулі, халқына қалаулы болсын.